Сәлем, достар! Бүгін IQ Star бағдарламасында мен Олар Айка және... Ержан 23! Деп бітіргеніңізге неше жыл болды? Маған 3 жыл. Маған 5 жыл. Қалай оқыдыңыз? Қайғын? Шынында айта салайын, 3-пен оқым, 3-4 солай. Тауыншы ғасыр үшін 3-пен 4-ке оқам, потом 5-ке оқам. Қай пәндерден қиналдыңыздар? Тарих. Алгебрадан вообще жоқ, математика, геометрия, физика, географиядан кішкене жүрді. ОБТ-ді тапсырдыңыз ба? Иә. Мен тапсырмадым. Мен 136 алдым. Мектеп білімі басыңызда қалды деп ойлайсыз ба? Нөл, вообще жоқ. Чуть-чуть қалды деп ойлаймын. Көріңіз сұра. Есімде жоқ. Қазір көреміз қазір. Тексер көреміз. Тексер көреміз. Білмеймін. Көрек қазір. Сенбеймін мырқ. Бірінші бөлім. Мектеп және мен. Бұл айналымда өнер иесінің мектеп қабырғасында алған білімі тексеріледі. Сұраққа жауап бере алмаған қонақ өзі туралы тың дерекпен бөліседі. 27 қайсанның кубы. 3. 3. Дұрыс па? Мен айтқам да алгебраға жоқпын деп айтқам. Осы кісіге тапсырам алгебра. Мектеп кезіндегі майлы қалай? Қанша қызбен жүрдің соны айтасың? Сіз қалай көрген? Ойшым неге әжем үйіне бара жатқанбыз ағам екеуміз. Ағам үстінен андай новый киім киіп алған ғой, соны көрісу үшін бара жатқан. Кішкентай кезімде солай болады, бүйтіп шығып алып ана шығып ана деп көрсетеміз оны. Сөйтіп бара жатқанбыз, бізге жақын тұрады оның әжем. Кетіп бара жатқан кезде андай канализация бар ғой домалақ, соған түсіп кеткен ғой. Жанында жатқан жаныма қараймын, жоқ қой, и барып қарасаң көрсе үстіме түсініп тұрсыған білмеймін. Сауд Арабиясы қай континентте жатыр? Жоғарғы. Солтүстік. Машина ұра салады. Еуге ұра бересің сен. География, ой. Тоқтасам мен есіме түсіре алмай жатырмын ғой сондай. Айттым ғой чуть-чуть деп географияны. Апай кешіріңіз. Кешіріңіз апай. Ағай кешіріңіз. Жақсылық ағай. Айтсаңыз босай. Білмеймін. Мен кішкентай кезімде шыбын жеп қойған. Дұрыс қой, факт деді. Шыбын? Тас жейтін тұғым мен далада. Мен просто далада кетіп баратқан кезде аузымда деген кезде шыбындар кіріп кете беретін. Далада тас жеп жүретін тұғым ғой кішкентай кезімде кәдімгі шығып алып бір бір топырағы жейтін тұғым. Кальций жетіспейді братан. Иә содан ғой. Мен бірінші класста полный сестрамен бірге отырған мектепте жанында отыратын кәдімгі жылап оқып қойғанмын мен кішкентай кезімде. Ол кетіп қалса мен жылайтын тұғым. Бір күн кетіп қалған кәдімгі мектеп басыма көтеріп жылап апайлар айқайлап апайларды ұрғанмын ғой кәдімгі. Сөйтсем туалетке кетіп қалған екен ғой. Ой әбеткейдің менің қасымда тұрады тұғын. Әбеттен кейін ол өзінің сабағына кетеді тұғын. Бір жыл солай жүрген. Мектепке алып барып өзі алып келеді тұғын. Белоруссияның астанасы қай қала? Молдова. Москва. Молдова емес, Украина. Ойбай Украина деген ше елдет жерген. География. Тоқта тоқта, Белоруссияныкі. Ақ орыстың аудармасы ғой Белоруссия деген. Россия шықты. Тоқтасаң ба, Белоруссия, Белоруссия. Молдова емес, а Минск. Әйтеуір жауап бердім ғой. Мен факт айтамын ба сонда? Бүгін мен бүйтіп бүйтіп киініп келдім былай. Всегда есіп жүремін. Болды ма? Таппаймын айтып. Біз қыздар диета диета дейміз, бірақ ертең ертең дейміз, оны 3 жылдан кейін ұстаймыз. Күшті факт. Жатып жатып факт деп. Кетіп қалсаң. Жоқ, кәдімгі не бар ғой, факт кішкентай кезінде сондай еді. Иә иә, бар бар бар. Кішкентай кезінде завучтың баласын аяғының ортасынан тепкем. Сосын оқудан шығып кеткем. Сәл алыс отырмын. Әнді сүйсең менше сүй деп өсиет қалдырған қай ақын? Абай Құнанбаев. Иә. Білесің ғой. Факт айтып алайын. Блогер не, мен орыстардан короче орыстардың несінен көргенмін, тиктогымнан ше, бір біріне подкаст жасап жүреді ғой қыз бен балалар ше. Мен ойладым типа көшедегі адамдарға подкаст жасасам реакциясы қалай болады деп, и түсірдім да сол видео бүкіл жерге вирус болып тарап кетті. Содан кейін иә тада көп бардың көрмеймін. КСРО қай жылы тарқады? Так Кашет үшін тарихтан беретін еді ше. 61 ма? 91. 91-де тарих. Тәуелсіздік алды екен. Жан жақтары көп деп.
ki. A. Biledi şimdi. A, bopta. Kaz, fakt ayta olayın da. Evet. Blogerlikte bastağın kezde, en ağız Şimkent qalasından bastadım, deyip aytasısın bol mu? Подкаст жасап жүрген кезде, түсіріп барам ғой. Барған кезде түсіріп болғаннан кейін көпсі айтатын, типа, түсірмей алпыста деп. Со, алпыста деп айтып атқан кезде мен қашып кететін. Сосын соны салып қоятын, неге? Видеоға. Постқа ма? Иә. Рұқсатсыз. Күн жүйесінде неше планета бар? Тоғыз. Қазір біреу кетіп қалды, сегіз. Уж подкаст тұрмайды тұрмай. Жоқ, подкаст емес, давай. Күн жүйесінде неше планета бар? Айтып қойдың ба сегіз деп? Сегіз ба не? Иә. Сегіз ба? Иә. Енді факт айтуым керекпін, иә. Видео түсіріп жүргеніме 2,5 жыл болды. Осы Инстаграмға келгелі бер. Мен жалпы негіз қызығатын тұрмын сондай неге андай киноға түсуге, былай андай кастингтерге барып, эпизод рөлге түсуге. Сондай өзімді іштей танымалдыққа қызығушылық болдым мен. Осыдан 2,5 жыл алдым бір эпизодқа да түскен кино. Орыс тілінде неше септік бар? Атап беріңіз. Иә, ана ғой. Василиса топила печь деген ше? А, ё-моё. Не алдым? Жоқ, алтау ғой. Именитин. Иә, иә. Иван рубил дрова, Василиса топила печь. Печеу ма? Алтау. Сейчас пойдем. Алтептик бар. Сол. Именительный. Иван рубил родительный дрова. Да, фон айтын. Да. Дополнительный ма? Дательный. Дательный. Василиса. Винительный. Винительный. Топила Сама? Трогательный, подожди. Мне Оля отрезан, блин. Печечка, поди, мясо. Тебе вам тупо. Предприниматель. О, май гад. Колханов. Отварительный и поддержательный, ма? Поддержательный. Факт, ай там зэн, да? Не, ай там. А, брат, он, он. Па, не, да, мектептегі факт, ха? Бір бала мен ұрып қашып кетеді, короче. Одан кейін класстан шығып кеткен. Мен оны күтіп тұрғанмын ғой, іште. Кәдімгі қолымда баклашка кетеді, су бар тұғын. Кірген кезде шашамды ойлап тұрамын. Кәдімгі енді ерегіскеннен кейін ана сумен қайтарамын деп ойлағанмын. Сөйтіп күтіп тұрған кезде жай есікті ашып қарасам, бері қарай келе жатқан көрдім да мен. Сөйтсем оңға қарай бұрылып кеткен екен. Енді мына жақта апай келіп қалған ғой. Сол бала кеткен бағыттан апай келіп қалған, короче, кірген кезде су шашып жіберген ғой. Апайға ма? Иә. Йоу! Ана жерде түрімді айта алмаймын енді қазір. Апай, кешіріңіз. Мен таулықпын, таудан мен жаратылғам деп жырлаған ақын кім? Мен кейбір подкасттарымды Инстаграмнан подписчиктерім жазып отырады, сол кейбіреулерін подписчиктерімнен алып отырамын. Рахмет. Мақалды жалғастырыңыз. Жылқыда да жылқы бар, қазанаты бір бөлек. Жігіттің де жігіті бар. Көбінеді. Жоқ, қалай еді? Мен білем тұрмын. Жылқының да жылқы бар, қазанаты бір бөлек. Жігіттің де жігіті бар. Маған сондай типа мана солай бір. Азаматы бір бөлек. Барсың ғой. Бір факт. Кішкентай кезімде мамам всегда мындай тәттілерді төбеңгі тумбочкаға тығып қоятын да, күніге бір-біреулеп алып қоятын сол тумбочкадан. Сосын екі апта өткен кейін сол алмайын болатын, ұрыс еститін содан. Иә. 1940 жылы Германияның КСРО-ға басып кіру жоспары қалай аталды? Білесің ба? Білмеймін. Мен де білмеймін, факта жазайын. Мен сестрамның көп төбелесетін тұғым. Кәдімгі қолым шырамап кеткен бір кәдімгі. Айтып бере салайыншы бір факт болған ол үшін неде тисе береді тұғым маған келіп ше мен ұрып кетеді бірдеңе қылып кетеді и нервім шығады міне отыр ғой и бір күні короче ұрады да қашып кетеді и артынан қуалаймын короче екінші этажға шығып кеткен ғой үйдің и сөйтіп есікті ашып кірді да короче есік ішінен жауып алған ғой и мен жүгіріп ашуланып келемін мен короче андай терезесін итергенмін ғой мынаның қолын есікті итіремін ше кәдімгі есік терезесі болады қолым кіріп кетеді короче қолым ғана бар ғой жүрек соданып кеткен жүрек жүрамын бірақ мен жыладым кәдімгі ол тұрмысқа шыққан кезде қимайды екенсің екеуміз қанша августтың соңында танысқан болатынбыз мен оған вообще назар аудармағанмын вообще нөл алматыға келген бұл негізі басында инстаграмда танысқанбыз кейін алматыға келгеннен кейін жүзбе жүз танысқанбыз маған жақын тұратын ол жақын орда всегда бірге жүреміз дос болып потом барып не по теме сөз салып түсінбей қалдым сол менде симпатия болған негізі басында бірақ оны ешкім білмейтін иә мен қарамаймын ғой негізі сезімді білдіріп ауырып тастадым өзім иә болыпты жер бетіндегі ең үлкен мұхит тынық мұхит
Kızının жолы жиңишке деген бат адам қазақта. Жоқ, кім біледі, сол жауап беруге. Ол. Мен. Кішкентай кезімде мектепте буфетте тұрамыз, очередьте бітіп, апай, апай, әперші, әперші деген кезде алдында алдындағы бір екен алып ұрлап кеткен болатын. Бұл бәрін басынан өткен деген. Заттар анда жетінші, сағыз, пағыз. А, мен буфетте ба? Иә. Сен не оғасыз? Үйде де ұрлайсың, мектепте де ұрлайсың. Екінші бөлім. Менің таным көкжиегім. Бұл бөлімде жұлдыздардың таным көкжиегін анықтайтын боламыз. Сондай-ақ музыкалық білімдерін де бағамдаймыз. Жауап бере алмаған қонақ топтың соққысына түседі. Қазақ тіліне аударылып дыбысталған ең бірінші мультфильм қалай аталады? Екеуіне мен тақсам ол ма? Просто ауырған қалып тұрған деп. Жаным ашады. Адис деп атыр ол. Серьезно? Қош болды, давай. Не ма? Кесір өр обби ма? Алғаш. Дұрыстап. Көріп қойған жа. Ушли солайда сүне болып қойған ма дейін орылмасын. Қоңырат қойым. Найман араласқан. Иә. Давай. Тоқ. Жауап бересің бе? Мен жауап беремін. Тотан қазды ойбай қорқам мен қаз. Туй, білмеймін, мақұл. Давай. Қолымды қылды ама. Мама. Давай. Жай қойсаңыз дашқа. Сальвадор Дали кім болған? Талмаймын. Талмаймын дейінші. Сальвадор Дали. Адам болған. Адам болған жоқ. Адам айтпай болады. Адам танымайтындар деген сөз. Ленардо да Винчи десе болады. Шекспир қай елдің жазушысы? Италия. Тоқта. Кас-кас. Ұрмайды қыз кас-кас. Білмеймін, Италия деп. Ашына жазып болды. Швеция. Жан. Айбай кетті. Бронза жүрегім ауырады. Кетті. Қондырлеп отырған. Былай қолым тығып тұрмын бейлі астын. Тоқ басын. Гагаринның толық аты жөні кім? Юрий Гагарин. Юрий Гагарин болмай ма не? Александр Юрий Гагарин. Есін айтсы? Тегін. Александр, ой, Юрий Гагарин Александрович. Александрович, а? Александрович Юрий Гагарин. Алексеевич. Жауап беріп жатсаң, сен дол. Юрий Гагарин Алексеевич. Блин, келдіңіз. Осыдан қорқып келемін, емін осыдан. Жаман ауырады екен, шынымен. Ұлы композиторлардың қайсысы саңырау болды? Жан кеттік. Қайттық. Тоқтан. Композитор. Білмеймін, кәдімгі әдебиеттен ғой олар. Әдебиеттен жоқ қой. Білмеймін, давайте. Жай, жай, жай. Білмеймін ғой. Композиторлардың аттарын айтып кетсеңіз. Композитор кім бар еді? Композитор. Сварщикті арқаған көрсетер еді ол да композитор. Болмыс па. Өтпейді әлі. Форрест Гамп фильмде басты рөлді сомдаған актер кім? Әдейі қиын сұрақтар ғой, сұрайын ба? Форрест Гамп деген кезде көрмесін ба? Жоқ, вообще танымаймын. Аты Шетельский. Примерін айттым. Басқа білмеймін, примерін айттым. Ұран сияқты тұр. Форрест Гамп, тоқтап. Форрест өзі? Атақты не ма, актер ма? Джеки Чан. Давай. Ашы танымаймын. Кім ол? Кім? Том Хэнкс деген. Құдай. Агата Кристи қандай жанрда жазған жазушы? Агата деген қалауымнан білемей тұр. Білмеймін вообще. Агата Кристи? Комедия. Тоқтаңыз болып тоқтаңыз сығымы. Мелодрама, мелодрама. Қолым. Жібек өндіруден алдыңғы қатарда тұрған мемлекетті атаңыз. Қытай. Жан. Жауап берсеңіз болады, айтайын деп қалдым ғой. Все, нормально, нормально. Давай. Кішкене дей алмайсыз. Жоқ, жоқ, нормально. Қанша сұрақ қалды? Түйме қыздың пайда болуына ненің дәні ықпал етті? Түйме. Білемін. Түйменің. Жоқ, жынды ма? Ана мороженый тұрады ғой, дюймовочка деген. Гүл. Жоқ, арбуз. Жан. Айбай, жоқ, ауырады ғой, ойбай. Сэмюэл Морзе атты американдық өнертапқыштың әлемге танымал еңбегі қалай аталады? Болды орасысыңыз. Әлем кім Сонер мұны? Соня Тауал, ол көрші әлемдік дейді. Кетті ұғыш ары. Білмейсің оны? Ана үші Соня мұны? Білмеймін мен. Тапайыз, тапайыз. Қолым
Тандырлы кетті, айбай! Ааа, өтірік бай! Айбай! Бұл, қолмай, мен қат тұрам, әрбілі о! Үшінші бөлім. Мен әріптестерім жайлы не білемін? Бұл айналымда отандық шоу-бизнеске қатысты қызықты сұрақтар қойылады. Шешімін таппаған жағдайда жеке басына қатысты сауалға жауап беруге тура келеді. Анаға апарар жол фильмінің режиссері кім? Ахан Затаев. Мен айтам. Кітапханаға соңғы рет қашан бардыңыз? Бірінші класта іздеймін. Жоқ. 11-ші класта, 10-ші класта кітап тапсырғанда. Инстаграмда Супермамасита деген атпен танымал блогердің аты жөні кім? Білмеймін, танымаймын онда кім? Ана фигурная ша, келді ғой. Той, ой, білмеймін кім. Мә, атын білмеймін. Орыс па? Иә, қазақ. А? Қазақ. Қазақ па? Иә, арық 3 баланың анасы ма, сонда 2 бала. Махаббат үшін қандай батыл қадам жасадыңыз? Ағамның нәрсесі. Осы көріңіздер ғой. Ағасын орысып істеме. Ағам мен таныстырамын, сол кезде ағам орысып істеген. Еще жаңа бүйтіп қолымды тықпақшы болдым, айнаны доғырып атқан кезде күтісіп мен астын, менің қолым дұрыс емес. Жүрегім ауырып кетіп тұр. Мен ба? А, айтпақшы, мен ауырып атқан кезде мен кәдімгі құлағым ауыратын тұғын, негізі мен пердесі шығарған бұрын, кейін емдеткен. Бассейнге бардық, сырттан ыстық суға шомамыз, горячий неге? Источник. Иә, сөйтіп қатты ауырып қалдым мен. Кәдімгі дата сөйлей алмайтын шамада ауырдым, сол кезде маған қарады. Рахмет. Адам тапсырады, түсінді ғой. Осыдан 8 жыл бұрын жарыққа шыққан Ақ құсым әнінің орындаушысы кім? Ақ құсым. Қош енді қошаман, жар болсын. Басқа өлең бар? Білмеймін. Ақ құсым. Ана ұзатқан айтады емес пе? Иә, IQ-мен сұрады деп айтады. Оныңыз ба? Қандай? Қош енді қошаман, ұзатуды айтады ба? Ақ құсым. Айо, ақ құсым демекші ме? Өзіңіздің 15 жасар кезіңізде қандай кеңес бересіз? Оқы, оқы және оқы. Жігітті ойлама, тек қана оқы. Алда әнті бар, деп ше. Мен әжең қасында болды, кеңес бердім өзіме. Қандай ғой? Көп нәрсенің барына қадірін білмеймін. Мен әжем болды өскен. Бар нәрсенің қадірін біліңіздер, қастарыңызда бар кезде. Шай ішіп қайту керек деп әндетіп жүрген блогер жігіт кім? Шай ішіп. Қалауымныңкі? Білесіз ба? Қайту керек шай шықмаған. Арсан ба? Арсан? Өлең айтатын Арсан өз ба? Естігем, бірақ орында өсін білмеймін. А, Мағжан. Мағжан фамилиясын білмеймін. Есін атын білмеймін. Сіз бүкіл әлемнің билеушісі атандыңыз. Ең бірінші нені өзгертер едіңіз? Мен ба? Ең бірінші барлық байлық менде бар ғой, типа иә. Алатын емді дедоммен қарттар үйін бірге қосып қоятын ем. Типа балалар, ата-аналарға не ғой, не дәндей, мұқтаж. Ал үлкен кісілер балалардың несін мұқтажда, типа екен қосып қоятын ем. Или вообще болдырмайтын ем ондайды. Тұрар мен Алишаның бірге шырқаған әндері қалай аталады? Таңғайым. А, Тұрар мен. Тұрар дей аналаңыз ба? Махаббат ертегі емес, сол ма? Сол ма? Махаббат ертегі емес. Тұрар мен Алиша ма? Сол марта махаббат ертегі емес дейді. Сол ма, сөйлең ба? Оңсыр. Бұл бір өз айтқан махаббат ертегі емес. Шоу бизнес білмейді екен. Бұл өлең білмейді екен. Естімеген сұрыс. Қандай ұнамсыз қылығыңыздан арылғыңыз келеді? Аңқау. Жылауық. Мен көп ұйықтаймын. Нервный. Нервный ме? Ашаланып қояр, біреулерді ренжітіп қояр. Неше сағат ұйықтайсыз? Айтайын ба, айтпай қояйын ба? 14-15 кейде 24 сағат. Телефон алсам звондап. Сен 24 сағат. Айта бермеші сөзіңді алдамшы бір күндік деп әндеткен өнер иелері кімдер? Ойбай. Айта бермеші алдамшы бір күндік сөзіңді. Жанар Дуалова ма? Примерно біліп тұрмын, бірақ кім екен андай естілген да, бір жерде клипін көргенмін. Клип бар емес пе? Осы уақытқа дейін өміріңізде орын алған бір сәтті қайта өткеруге мүмкіндік берсе, ол қай кез болар еді? Мамандық таңдау. Жоқ. Енді жақ. Дұрыс қой? А, ентіні қайтып тапсырам. Иә, ентіні қайтып тапсырам. Не үшін? Басқа мамандықтан дейді мен. Мен балалық шаққа оралғым келеді қайтып. Еш уайымсыз, кәдімгідей ешқандай проблема жоқ, рахат барлық. Сен иә, сосын бар проблема болады дескен кезде қайтты. Қайттан балалық шақты көргім келеді сол. Егіз лебіз, адалдық, махаббат жыры әндерін қай топ орындайды? Арнау. Білесің ғой, егіз лебізді. Алғашқы тапқан табысыңыз қанша? А, жалпы ма? Ең алғашқы жалпы 5 мың теңге таптым ба, 3 мың теңге? 3 мың теңге.
бір сайтқа реклама. Шапағат Орынбаевтың режиссерлік етуімен түсірілген зор фильмде басты рөлдерді кімдер сомдады? Ерке оған фамилиясын білмеймін. Сосын ана қара баланың атын кім? Брат айырыпсың сен. Білмеймін ондай. Брат айырыпсың беш маған деп шағатын жері бар ғой. Кімді аты? Әй мен қақтап. Ержан, онда Ержан, а? Главный рөлде анық болды. Типа төбесіне шығып барды. Со Ерке оған и алар тобында кім? Айдын. Соңғы рет қашан және не үшін жыладыңыз? Ұрыс берген кеше. Қызған. Сол езіз ғой. Сан жақты мен аман қызған. Бұл бір түрі амандасып отқан кезде, дәді ұрыс береді сол езіз ғой. Инстаграмда Кагири Суинс деп танылған егіз қыздардың есімдері кім? Наргиз. Сөз сұрақ тоттың дайынды дейді. Наргиз. Гиз. Наргиз. Сосын гиз бар деп қыз егізшіне. Мен бағана көрдім, Томирис. Томирис. Өзіңіздің бойыңыздағы қай қасиетті жоғары бағалайсыз? Мен анаймын, слишком ақ көңілім. Аңғаулығым да бар арасында. Ақ көңілім де адамгершілігім. Енді өз өзіме былай комплимент айтқан емес. Ол өзімде бар қасиет, ақ көңілім де адамгершілігім. Солай ма? Қарапайым. Да, қарапайым. Вообще бір сөз. Тұманды қала деп аталатын әнімен дебют жасаған қай топ? Тұна. Тұна. Дини А. Эй. Ди. Осы күнге дейін жеткен басты жетістігіңіз не? Оларымның маған беретін қолдаулар мен үшін сол жетістік болып саналады. Оу деген менің не подписчиктер ғой. Ал андай жағынан машина алып. Сұрақтар аяқталды. Көңілдеріңізден шықты ма? Иә, бірақ. Ә, өте керемет. Иә, тоғырған особенно күшті болды. Тоғырған езінде алдым. Тату болып, білмеймін маған андай қатты тиді. Қандай сұрақ естеріңізде қалды? Анау материк деген есімде қалды. Сосын ана киноның атын айттыңыз ғой, не деді? Томас деп па бірдеңе? Детективный деген. Иә. Иә. Тоғырғандағылар уже есінен шығып кетті, тоғырғаныңыз вообще. Тоғырғандағы сұрақтар рас болды бірақ кәдімгі. Адам білмей сұрақтар ғой ма, кәдімгі әлемдік әдебиет па рөлі ғой. Жалпы оқыңдар, саморазвитие болу керек, любой адамда даму керек, бір нәрсемен шектеліп қалмау керек. Иә, мен кітап оқымасам да айтарым, кітап оқыңдар. Любой жерден интерес іздеңдер, зато идея табасыңдар. Болмайтын нәрсемен айналыспаңдар, главный андай құр әшейін болмайтын нәрсені көріп уақыт өткізбей, өздеріңе пайдасы тиетін нәрсемен айналасыңдар, уақыт өткізіңдер. Қатысушыларға 3 бөлім бойынша 30 сұрақ қойылды, жалпы қорытынды ұпай 5-12. Бұл бағдарламада Ержан Нұрхан жеңіске жетті. Эстафетаны кімге жолдайсыздар? Давайте шайнектерге жолдайық. Біздің семей қанысында шайнектер деп аталып кеткен. Оқырмандарымыз атап кеткен ғой. Давай, тауыртайық та. Иә, тауыртайық. Тауырту болады, иә? Кім? Давай, Бека мен Ерай. Давай. Бека, Ерай, сендерге эстафета жолдаймыз. Келіңдер, сендер де көрмеген мына доқтарды. Ойлап тұрмын қазір. Барлықтарыңызға рахмет, бізге өте қызықты болды. Сіздерге де қызықты болды деп ойлаймын. До конца поддержка бізден және сіздерден. Біз сіздерді жақсы көреміз. Қазақстанда енгізілген төтенше жағдай режимі кезінде Ақсайыннан өз тұтынушыларына қамқорлық танытуда. Біздің өнімдердің бағасы бұрынғы қалпында қалды. Сондай ақ біз дүкен сөрелеріне жаңа піскен нан тоқаш өнімдерін үздіксіз жеткізуді қамтамасыз ету мақсатында барлық шараларды атқарудамыз. Негізгі өндіріс қызметкерлері, жүргізуші құрама, фирмалық сауда желісінің және комбинаттың басқа бөлімшелерінің қызметкерлері барлық санитарлық нормаларды сақтай отырып аянбай қызмет жасауда. Бүгінгі күні халық арасында ақ кірпіш деп аталатын жоғары сұранысқа ие формалық әлеуметтік нанның бағасы 70 теңгені құрайды. Ақсай нан өзінің фирмалық дүкендеріндегі баға үшін жауапты. Бөлшек сауда нүктелері мен сауда желілеріндегі бағаны олардың меншік иелері өздері белгілейді. Ақсай нан. Уақытпен сыналған салт-дәстүр.